Алла тағала шыбынды не үшін жаратты? Бір күні халифа Абу Жағфар Мансур әдеттегідей сарайында отырады. Кенеттен бір шыбын ұшып келіп жүзіне қонады. Ол шыбынды қағып жібереді. Алайда шыбын қайта айналып келіп жүзіне қонады. Қайта қағып жібереді. Осылайша шыбын бірнеше рет халифаның жүзіне қонып мазасын алады. Халифа ыза болады. Есіктің аузында тұрған нөкерлеріне қарап, «Есіктің алдында кім келіп тұрған?» деп сұрайды. Нөкерлерінің бірі келіп, «Мұқатил ибн Сүлеймен кіруге рұқсат сұрап тұр» дейді. Халифа, «Дереу кіргізіңдер алдыма» дейді. Мұқатил сарайға кіреді. Халифа Мұқатилді көрген бетте, «Алла тағала шыбынды неге жаратқанын білесің бе?» деп сұрақ қояды. Мұқатил ешкідірместен, «Алла тағала шыбынды өзін құдіреттімін деп санаған зорларды тәубесіне түсіру үшін жаратты» деп жауап береді. Әбу Жағфардың аузына құм құйылып, «Ләммейм» деп тіл қатпаған екен. Пілді, түйені қызметімізге берген Алла тағала қаласа, шыбынға, масаға қор ете салады. Мұның барлығы Құдайдың жаратқан пендесі екендігін ұмытпау үшін жасаған. Менменденуден, тәкаппарлықтан аулақ болайық.